Сіздер керде жаңақтар студияда Мөлдір Доспаева, Сурда Удармада Жанбота Сарсенбаева. Алда көретіндеріміз. Бауырлас Өзбекстанмен қай салада қарым-қатынас күшейеді. Бүгін мемлекеттердің басшылары шағын құрамда кездесіп, бірқатар маңызды құжатқа қол қойды. АЭС қай өңірде салынуы мүмкін? Атом саласының сарапшылары бүгін Семей қаласында осы мәселені талқылады. Экологияға әсері де түсіндірілді. Жезқазғандық жас өрен Абайдың жүз өлеңін жатқа біледі. Енді оқушы ұлы ақынның қара сөздерін түгел көкірекке түйсем дейді. Алдағы 10 жыл біздің аймақтың болашағын айқындайтын кезең. Тарихи мүмкіндікті қаншалықты тиімді пайдалана алатынымыз тек өзімізге байланысты. Елордада 9 тамыз күні Орталық Азия мемлекеттері басшыларының 6 консультативті кездесуі және Орталық Азия мен Жапония диалогының 1 саммиті өтеді. Осыған байланысты Егемен Қазақстан газетінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Орталық Азияның ренессансы, тұрақты даму мен өркендеу жолында атты көлемді мақаласы жарияланды. Онда Орталық Азияның әлемдік аренада саяси салмағы арта түскен айтылған. Қазақстан бүгінде Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан елдерімен одақтастық қатынас орнатып, Түркменстанмен стратегиялық әріптестікті дәйекті түрде кеңейтіп келеді. Халықтарымыздың өзара жақын болуға ұмтылысы барлық деңгейдегі байланыстың күшеюінен де көрініс табады деп санайды мемлекет басшысы. Мемлекет басшысының мақаласының маңызы өте зор деп санаймын. Бұл мақала ол жалпы Қазақстан халқына ғана емес, бұл жалпы мына аймақ елдерінің халқына да өте бір ой беретін, бір достастыққа, серіктестікке септігін тигізеді деп ойлаймын. Біз тек қана бір-бірімізбен көрші тұрмаймыз, бірақ сонымен қатар біз үлкен бір одақ құруға, немесе серіктестік құруға мүдделіміз және соған қадамдар жасалып жатыр. Өйткені біз жаңағы Орталық Азия мемлекеттері ретінде өзіміз жаңағы изоляцияда бұл мәселелерді шеше алмаймыз. Мысалы, су мәселесі болсын, энергетика мәселесі болсын. Ертең елордада Орталық Азия мемлекеттері басшыларының 6 консультативті кездесуі өтеді. Жиынға қатысу үшін Әзербайжан президенті Ильхам Алиев Астанаға келді. Мәртебелі мейманды үкімет басшысы Олжас Бектенов әуежайдан күтіп алды. Сондай-ақ үкімет басшысы Қырғызстан президенті Садыр Жапаровты да қарсы алды. Садыр Жапаров 6 консультативті кездесуге және Орталық Азия және Жапония диалогының 1 саммитіне қатысады. Бұл шараға Тәжікстан президенті Эмомали Рахмон да қатысады. Премьер-министр Олжас Бектенов Тәжікстан басшысында әуежайдан күтіп алды. Аймақтық ынтымақтастықты тереңдету мен кеңейтуге бағытталған Орталық Азия мемлекеттері басшыларының консультативтік кездесуі 2018 жылдан бері өтіп келеді. Ертеңгі басқосуда сауда, логистика, экология, қауіпсіздік мәселелері талқыланады. Бүгін Ақордада елімізге мемлекеттік сапармен келген Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёевті салтанатты қарсы алу рәсімі өтті. Тарихы тамырлас, тағдырлас, ала шапанды ағайын делегациясымен кездесуде тату көршілер арасындағы ыстық ықылас, бауырластық рух анық сезіліп тұрды. Басқосуда бауырмалдықтан бөлек іскерліктің де лебі байқалды. Стратегиялық әрі одақтастық байланыстарды орнықтыруды мақсат тұтқан мемлекеттер арасындағы арақатынас басқаша болуы мүмкін емес деді. Берік Дүйсенбай баяндасын. Өзбек өз ағам, өзім деп тартқан халық нақылын бауырлас елдердің басшылары жақсы біледі. Қасым Жомарт Тоқаев пен Шавкат Мирзиёев күні кеше ғана Астана төрінде өткен Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитінің аясында кездессе, бүгін міне араға ай салып, өзбек лидері мемлекеттік сапармен елордамызға келіп отыр. Бауырластық рухты экономикалық байланыстармен бекіту мәселесі күн тәртібінде. Екі ел басшылары алыс-беріс пен барыс-келісті арттыруға бек мүдделі. Мемлекеттік сапар болғандықтан протокол тәртібіне сәйкес мәртебелі мейманға ең жоғарғы деңгейде құрмет көрсетіледі. Салтанатты қарауыл делегация мүшелерін таныстыру шандырандары. Мұнан соң президенттер екі жақты кездесуде қазақ-өзбек сауда-экономикалық байланыстары туралы кеңесті. Өңірлік және халықаралық күн тәртібілік және халықаралық күн тәртібіндегі мәселелерді де тілге тиек етті. Мемлекет басшылары бауырлас екі елдің байланысы барлық бағыт бойынша дамып жатқанын атап өтті.
Народ Казахстана. Казахстан халқы сіздің бүгінгі сапарыңызға үлкен мән беріп отырғанын атап өткім келеді. Мұның өзі көп дүниеден хабар береді. Жалпы соңғы жылдары Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы байланыстар жақсы жағына қарай түбегейлі өзгерді. Екі ел ынтымақтастығын нақты мазмұнмен толықтыруға бар күш-жігерімізді саламыз. Бүгін біз мемлекеттеріміз арасындағы ынтымақтастық пен одақтастықтың негізгі бағыттарын айқындайтын құжаттарға қол қоямыз. Сондықтан бұл сапардың жөні бөлек. Бұл сапар тарихи мәңгейі. Бүгінгі кездесуіміз екі халық арасындағы сан ғасырға жалғасқан достық және тату көршілік қатынастардың тінін нығайта түсіп, стратегиялық серіктестік пен одақтастық байланыстарды жаңа деңгейге көтереді. Стратегиялық серіктестік пен одақтастық байланыс. Қазақ және өзбек көшбасшылары ежелден көрші әрі бауырлас екі елдің қарым-қатынасы жаңа ғасыр ұрпағына ынтымағы мен бірлігі мығым, алыс-берісі жолға қойылған одақтас мемлекеттер ретінде қабылдануы керек деп санайды. Жоғарғы мемлекетаралық кеңесінің бірінші отырысында президенттер осыны меңзеді. Былтыр одақтастық қатынастар туралы тарихи шартқа қол қойдық. Бүгін алдағы 10 жылға арналған стратегиялық әріптестікті және одақтастықты дамыту бағдарламасын бекітеміз. Осы маңызды қадамдар екі елдің байланысын дамытуға айрықша серпін береді деп сенеміз. Шавкат Мирамонлы стратегиялық һәм одақтастық байланыстарды бекемдеу үшін 2034 жылға дейінгі бағдарлама қабылданғанын атап өтті. Кеңесте қазақ және өзбек тараптары үкіметтік, парламентаралық және дипломатиялық байланыстарды тереңдетуге, сондай-ақ халықаралық ұйымдар мен өңірлік құрылымдарда да бір-бірін қолдауға уағдаласты. Мұның сыртында сауда-экономикалық үлкен міндеттер бар. Екі елдің алыс-берісіне келсек, биыл жыл басынан бері тек 5 айда 1,5 миллиард доллардың саудасы жасалды. Өткен жылы жалпы тауар айналым 4,4 миллиард ақш долларына жетті. Оның 3,1 миллиард доллары Қазақстан экспорты болса, қалған 1,3 миллиарды Өзбекстаннан келген импорт. Алдағы уақытта сауда-саттық көлемін 5, таяу келешекте 10 миллиард долларға дейін жеткізу межесі қойылғанын айта кету керек. 5 миллиардға жеткізу үшін соған қол қойдық. Бірнеше үлкен тауар айналым көтеретін жобалар бар. Жеңіл өнеркәсіп жасайтын киім, аяқ киім жасайтын жобалар, құрылыс жағынан жасайтын бұйымдар, металл бұйымдар, сондай нақты жобалар. Нақты жобалардың қатарына Қытай, Қазақстан, Өзбекстан бағытында темір жол арқылы жүк тасымалын ұйымдастыру және Трансауған бағытын дамыту бойынша Қазақстан темір жолы мен Өзбекстан темір юлдары арасындағы уағдаластықты жатқызамыз. Биыл сәуір айында Хива қаласында қол жеткізілген уағдаластық. Қытайдың Сиань қаласындағы порттан шыққан жүк контейнерін тиеген пойыз Қазақстанды басып өтіп, 5 тәулікте Өзбекстанға жетуге мүмкіндік береді. 4,5 мың шақырым жолды 5 тәулікте еңсеру жаңа рекордтық меже. Бүгін Сияннан шыққан пойыз Ташкентке келді. Біз уақытты айтарлықтай қысқарттық, өйткені алдын ала тараптар бір-бірін хабардама етеді, қандай жүк бара жатыр, одан соң кедендік мәселелер алдын ала шешіліп тұрады. Жүк тек қана бір келкіде еш жерде тоқтамай жеткізіліп жатыр. Ол үлкен жетістік, яғни Қытайдан Өзбекстанға дейін Қазақстан арқылы транзитпен жүктің 5 күнде жетуі. Жүзеге асқан тағы бір маңызды іс-шараның салтанатты ашылуы бүгін Ақордада бейне байланыс режимінде өтті. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан Зерттеу университетінің Шыршық қаласында филиалы, сондай-ақ Ташкент ирригация және ауыл шаруашылығын механикаландыру инженерлері институты, Ұлттық Зерттеу университетінің Алматы қаласында филиалы ресми түрде ашылды. Готовы к открытию, просим вашего разрешения. Мақұл. Добро пожаловать. Енді Қазақстан мен Өзбекстан бірігіп ғылыми, техникалық шешімдер табуға бет бұрды. Бұл ортақ мәселе, арал мәселесі бар, Сырдария мәселесі бар, жалпы су мәселелері бойынша арнайы бағдарламалар ашылады. Маңызды стратегиялық жобалардың сыртында түркі халықтарына тән қонақжайлық жоралыға да уақыт бар. Қасым Жомарт Тоқаев қазақ халқы, өзбек лидерін, өз елінің нағыз көшбасшысы, халықаралық деңгейдегі саясаткер һәм өзбек қазақ бауырластығы мен байланыстарын нығайтуға өлшеусіз үлес қосып келе жатқан тұлға ретінде танитынын айта келе, Шавкат Мирамонлын Қазақстан Республикасының ең жоғарғы наградасымен марапаттады. Өзбекстан Республикасының президенті Шавкат Мирамонович Мирзиёев алтын қыран орденімен наградталсын. Қазақ жұртының өзбек халқына деген ықыласының көрінісі Астана төрінде Әлішер Науайдың ескерткіші ашылды. Ұлы шайыр қазаққа да қадірлі тұлға. Біз ежелден еншісі бөлінбеген ағайын елміз. Жұртымызды біріктіретін ортақ құндылықтар көп. Тарихымыз бен тіліміз, тамырлас дініміз ортақ. Екі ел арасындағы бауырластық байланыстың өзіндік дәстүрі қалыптасқан. Бұл ретте
Әлішер Науаидың алатын орны ерекше. Мұхтар Әуезов, Әлішер Науаи жалғыз өзбек әдебиетінің көлімде қалған жоқ. Бертін келе, Азиядағы, Шығыстағы көп елдің әдебиетіне әсер етті деген. Біз ұлы ақының мұрасын күллі түркі жұртының рухани қазынасы деп санаймыз. Өзбекстан президентінің Қазақстанға жасаған мемлекеттік сапары жемісті басталды. 12 құжатқа қол қойылды. Жоспарда жұмыста көп. Қасым Жомарт Тоқаев қазірдің өзінде қосымша 40 тауар түрі бойынша экспортты 550 миллион долларға өсіре аламыз деді. Өз кезегінде өзбек лидері күзден қалдырмай аймақаралық форумды өткізу қажеттігін атап өтті. Ол да алыс-берісті көтеруді көздеген іс-шара. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар. Көкшетаудағы жылу қазандықтары жөнделіп жатыр. Желілер де ауыстырылуда. Соңғы жылдары шаһардағы халық саны өсіп, 200 мыңға жуықтаған. Жаңадан бой көтерген көп қабатты үйлер саны да артты. Сондықтан жарты ғасыр бұрын салынған жылу қазандығын жаңартып отырмаса, қуаты жетпейді. Қаладағы жылу желілерінің жалпы ұзындығы 180 шақырымнан асады, соның 43% ескірген. Бұған дейін жылына шамамен 1 шақырым желі ауыстырылатын. Биыл бұл мақсатқа үкіметтен қосымша 555 миллион теңге бөлінген. Жөндеу 15 қыркүйекке дейін аяқталуға тиіс. На сегодняшний день также еще из резерва. Бүгінгі таңда үкімет резервінен бөлінген қаржыға үйлердің аулаларында орналасқан жылу желілерін ауыстырудамыз. Жалпы есепте 6 шақырымнан астам желі жаңартылады. Қазір біз Ғабдуллин көшесінің бойындағы жылу құбырларын ауыстырып жөндеп жатырмыз. Идет ревизия запорных арматур. Тұрғын үйлердің жер төрелеріндегі инженерлік желілерді де тазалап жатырмыз. Себебі көп үйлердің жылу жүйелері бітеліп қалған. Қазақстан атом электр станциясын салуға кірсе, бұл істе жалғыз болмайды. Энергетика саласындағы халықаралық ұйымдар қол ұшын созады. Мұны атом энергиясы жөніндегі америкалық сарапшы Элина Теплинский мәлімдеді. Айтуынша, атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттік, Біріккен ұлттар ұйымы, атом энергиясы операторларының әлемдік қауымдастығы барлығы бірігісідей атсалысады. Себебі бейбіт атомды пайдаланушы елдер мен компаниялардың барлығы әлемдегі атомдық экожүйенің тұрақтылығы мен қауіпсіздігіне барынша мүдделі. Элина Теплинскийдің айтуынша, техногенді апаттардың алдын алу мақсатында үш сатылы сақтандыру жүйесін енгізуден бастап, жобаны қаржыландыру, станцияны іске қосуға дейінгі барлық кезеңде Қазақстан халықаралық қауымдастықтың көмегіне толық арқа сүйей алады. Сарапшы атом электр станциясының табиғи апат кезіндегі қауіпсіздікті қаншалықты деген журналист сұрағына да жауап берді. Қазіргі таңда пайдаланатын немесе салым жатқан реакторлар үшінші технологиялық буынға жатады. Ол станция орналасқан аумақта табиғи апат болғанның өзінде автоматты өшіру арқылы реактордың бүлінуіне жол бермейді. Қазақстанның тізіміндегі компаниялардың барлығы осы үшінші буындағы технологияны қолданады. Бұл реакторлар қауіпсіз. Ал атом станциясын кім нақты салу керектігін Қазақстан әрине өзі таңдайды. Таңдау елдің қаржылық моделімен ұштасатын тиімді экономикалық негіздеме мен келісімшарт ұсынған компанияға түседі деп ойлаймын. АЭС қайда салынады? Бұл мәселе Семейде ұйымдастырылған қоғамдық талқылауда көтерілді. Оған экология ұйымдарының белсенділері мен энергетика саласындағы жетекші сарапшылар мен ғалымдар қатысты. Мамандардың айтуынша, АЭС салуға екі орын таңдалған. Оның біреуі Алматы облысы бойынша, екі болса, екіншісі Абай облысындағы Курчатов қаласының аумағы. Өңір тұрғындары станциядан шығатын қалдықтар экологияға кері әсерін тигізе ме деп алаңдайды. Сарапшылар атом электр станциясы әлем бойынша қауіпсіз өндіріс ошақтарының қатарына жататынын және оны салу үшін үздік технологиялар қарастырылып жатқанын айтты. Біз уран өндірісі бойынша әлемде көш басында тұрмыз, және оны жер шарының көптеген елдеріне сатқанмен өзіміз пайдаға асырмай отырмыз. 40 жылдан астам уақыт бойы Семей жері ядырлық сынақ алаңына айналып, өңірге орны толмас зиян келтірді. Қазір Курчатов қаласында ұлттық ядырлық орталығы жұмыс істеп жатыр. Онда атом энергетикасын дамытуға қатысты көптеген ғылыми тәжірибелік жұмыстар қолға алынған. Сондықтан атом электр станциясын салудан қорқудың қажеті жоқ. Шымкентте жалпы еңбек өтілі бір ғасырға жуықтаған құрылысшы әулеті бар. Темір бетон бұйымдарын өндіретін зауытта Шералы Ядыгаров жеті баласымен бірге жұмыс істейді. Қазір Шерағаның өзі зейнет жасына жетсе де, кран басқарып өзге жұмысшылармен тәжірибесін бөлісіп жүр. Көпке үлгі әулет жайында тілшіміз баяндасын.
Еңбекпен есейген Шералы Ядгаров 40 жылдан бері құрылыс саласында жұмыс істейді. Алғашында арматура тоқып, бетон құйған. Қазір кран басқарады. Дайын плиталарды біркелкі етіп жинап, ауыр көліктерге артып береді. Мен жұмыс тұрамаймын, мен негізі өзі. Бір күн демалыс дейді, бәрібір жұмысқа тартады. Денсаулық болса, істеген жақсы. Үйде отырсаң, ауырып қаласың оны. Қалаға шықсақ, баяғы сәулем үйді көрінеді, бәрін көргеннен кейін, баяғын сөйінесің өзің саған істеген бейнетің, баяғы сенің жіберген материалдарың мақтанамыз, қуаныш. Шералы Ядгаров жұмысына асқан жауапкершілікпен қарап, жүк тиеуді техникалық қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтайды. Өндіріс көлемі артқанда жұмыс кестесі де екі ауысымға көшірілген. Барлығы 180 маман еңбек ететін заводта үздік құрылысшыларға құрмет көрсетіледі. Олардың жалақысына үстеме ақы қосылып, жылына бір рет шипажайға жолдама беріледі. Шералы ағамыздың өзі істеп отқанымызға 20 жылдан астам болды деді. Жұмыс ұнаған екен, өзінің банағы қыздарын, бала-шағаларын, көршілерін банағы сенімді болған екен, соны тартып отыр бізге. Біз ондай кісілерді білеміз. Шералы Ядгаровтың әкесі де құрылысшы болған. Қазір оның ізін ол қыздары мен немересі жалғады. Әулеттің жылдап жинаған жалпы еңбек өтілі бір ғасырға жуықтаған. Как будто мен басқа жұмыс істей алмайтын сияқтым уже осы жұмыстан басқа. Ұнайды жұмысым өзімге. Сіңілдерім істеді, менен алын екі сіңілім істеді. Құрылыс саласының дамуына елеулі еңбек сіңірген әулетті республикалық одақ та жоғары бағалайды. 2020 жылы Шералы Ядгаровқа медаль табыстап, арнайы марапаттады. Жылына 1 миллион шаршы метрге жуық тұрғын үй салынатын қалада олардың адал еңбегі көпке үлгі. Нұрсұлтан Мұхамеджан Нұрмахан Бекмұратов, хабар, Шымкент. Түркістан облысының халқы Хантағы демалыс аумағын қоқыстан тазартты. Кентау қаласына қарасты демалыс орны Қаратаудың етегінде тұмса табиғат аясында орналасқан. Қаратау мемлекеттік табиғи қорығы еліміздің жауһары. Онда сирек кездесетін өсімдіктердің алуан түрі бар. Күркіре баққан тау өзені мен көлеңкесі жанға сая қалың ағаш қаланың у-шуы мен аптап ыстығынан қашқандар үшін демалуға таптырмас орын. Алайда келгендердің дені сұлу табиғатты ластап кетеді дейді іс-шараны ұйымдастырушылар. Демалыс аймақтарында ішіп жеп демалғаннан кейін бүкіл қоқыстарын тастап кетеді. Соның бәрін көрсетіп, елге көрсетіп, халықтың назарын аударып, осылай жасамаңдар деген мақсатта, соны бәрімізді бірлесіп тазалыққа шақырайық деген мақсатта жасалып жатыр. Адамның санасында жанашырлықты қалыптастырып, арқылы осыны әдетке айналдыру керек. Жезқазғандық оқушы Сабина Асламғали Абайдың жүз өлеңін жатқа біледі. Дарынды шәкірт осыған дейін Абай оқуларының қалалық облыстық кезеңдерінде бірнеше мәрте жүлде алған. Ұлы ақынның шығармашылығына бүлдіршін кезінен қызыққан Сабина болашақта Абай мұрасын насихаттау ісіне аралассам дейді. Жасөспірім шығармашылығын шыңдау мақсатында жазғы демалысында да мектеп кітапханасына баруды әдетке айналдырған. Себебі терең мағыналы туындыларды қайталап тұрмаса қарайып қалу мүмкін дейді. Ол қазір гимназия жанынан құрылған телестудияда ақын мұраларын оқушыларға арналған контент әзірлеп жүр. Бала кезден бастап осы Абай Құнанбаевтың барлық өлеңдерін сүйіп оқитынмын. 5-6 сыныпта Абай өлеңдерін жетік меңгеріп жатқа оқыдым. Менің ойымша осы жастарға рух беретін, өшпес мұра қалдыратын және де түсінікті тілмен жазылады. Сол себепті мен Абай өлеңдерін жаттадым. Бүгінге осы жаңалықтарымызды сондай Хабар Ньюс YouTube каналымыздан және әлеуметтік желілерден көре аласыз. Ал 22:35-те ауыр атлетикадан ерлер арасындағы олимпиада ойындарын арнамызда тікелей эфирде көре аласыз. Келесі эфирде жүздескенше.